Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен машина жасау факультетінің нанотехнологиялар және металлургия кафедрасының аға оқытушысы Смағұлова Жұлдыз болатынмын. Пәннің атауы металл емес материалдарды өндірудің технологиясы. Төртінші дәрістің бүгін жалғастырамыз. Яғни төртінші дәрістің тақырыптары арнайы қасиеттері кешені бар материалдарды шығару негіздері және полимерлі материалдарды қалыптау және олардан бұйымдалу. Төртінші дәрістің жалғасын жалғастырамыз. Дәрістің мақсаты арнайы қасиеттер кешені бар материалдармен танысу болып табылады және полимерлі композициялар материалдарды алу технологиясының тәжірибесін және теориясын тереңірек зерделеу болып табылады. Дәрістің жоспары. Жанғыштығы төмен полимерлі материалдар, әртүрлі жылу физикалық қасиеттері бар полимерлі материалдар, каландрлеу, төсемеде қалыптау, қима сіңдіру, майлау және реактопластарда қия престеу. Біз өткен сабақта осы дәрістің жоспарларын, яғни айтқан болатынбыз. Енді бүгінгі төртінші дәрісте осы жоспарға сәйкес арғарай дәрісімізді жалғастырамыз. Материалдардың жанғыштығын анықтайтын әдістердің төрт түрі бар. Оның бірінші әдісі, яғни кинетикалық жану жылдамдығы бойынша, оның ішінде сызықты, яғни өлшенетін метр секунд, немесе массалық, яғни материалдың уақыт бірлігіне азаюы, оның ішінде 14 килограмм, яғни қатысты метр квадратқа және көбейтілген секундке. Сонымен қатар ПС пен ПММА көрсеткіші 14 килограмм, яғни қатысты метр квадрат көбейтілген секундке. Сонымен қатар фенопласт көрсеткіші, яғни 5,8 килограмм қатысты метр квадрат және көбейтілген секунд. Яғни балалар, біз жерде ПС және ПММА бұл жерде полимерлердің түрлері. Біз өткен сабақта сіздерге тапсырма ретінде берген болатынмын. Толықтай, яғни ашып көрсетіп жазуларыңызды өтінгенмін. Сондықтан бұл қысқаша жазылған полимерлер түрлерін сіздер міндетті түрде білулеріңізге тиіссіздер. Екінші түрі жылулық жану температурасына байланысты мәнді калориметриялық әдіспен, яғни тексереді. Жай полимерлер үшін, яғни мегаджоуль бөлінген килограмм қатысты болады. Оның ішінде ПЭ 47,1, ПС 41,7 және полимердің түрлері ПММА 26,7-ге, ПЭТФ 22,5-ге және поливинил хлорид 18,4-ге және ПТФЕ 4,2-ге немесе жанғыштық көрсеткіші, яғни К болатын полимердің жанғандағы шығарған температурасының оны жандыруға қажет температураға қатынасын айтамыз. Бұл бізде, яғни екінші түрі болды. Келесі түрі қабылаңыздар. Яғни үшінші түрі температуралық жану температурасына Т
ТВ немесе өздік жану температурасына ТСВ-ға тең болады. Яғни осы бізде үшінші түрі. Сонымен қатар төртінші түрі концентрациялық оттекті индексіне ОИ, яғни қысқаша айтқанда полимердің өздік жану өртісіне қажет оттек азот газдық құрамындағы оттектің яғни минималды концентрациясы болып табылады. Осы төрт түріне тоқталып өттік. Осы төрт түрін яғни толықтай дәптерлерімізге жазып аламыз. Барлық полимерлер жанғыштық көрсеткішіне қарай, яғни жанбайтын, яғни К егер кіші 0,1-ден болатын болса, және баяу жанатын 0,1 К-ден кіші, және К 0,5-ден кіші болатын болса, яғни баяу жанатын деп атаймыз. Ал қиын жалындайтындарды біз 0,5-ден, яғни К-дан кішкене, және К-дан кішкене болса 2,1-ге дейін. Және жанатын жеңіл жалындалатын болып бөлінеді балалар. Яғни К 2,1-ден үлкен болу тиіс ол үшін. Яғни барлық жанғыштық көрсеткіштеріне қарай полимерлердің яғни түрлері. Жанған кезде полимерден шығатын газ бен түтіндер адамның демалу органдарын тұншықтырады. Және өртті сөндіруге кедергі жасайды. Түтін шығуына қарай оптикалық ауаның көрінгіштігін азаюы және механикалық арнайы фильтрлерде тұнба қалуына қарай екіге бөлеміз балалар. Конструкциялық полимерге жанғыштықты анықтау міндетті болып табылады. Әсіресе көліктер балалар қолданатын полимерге аса қатты тексеріс салынады. Полимерлі материалдардың жанғыштығын яғни төмендету әдістері. Жанғыштықты төмендететін әдістерінің радикалды әдісі болып, жанбайтын және баяу жанатын полимерлер синтезі болып табылады. Көп жағдайда осы мақсатта полимерлерге галогендер, оның ішінде бром, сонымен қатар хлор, азот, яғни молекулалар енгізетін болады. Осындай материалдар полимерлері болып, хлорленген полимерлер болып табылады. Және поливинил хлорид, және поливинил дихлорид, және олардың саполимерлері болып табылады. Сонымен қатар полиэфирлер негізінде хлорленген, яғни полиэфир немесе хлорсульфиттелген, яғни ХСПЭ материалдар алады. Олардың құрамында жоғарғы мөлшерде хлор болады, яғни 25 және 40% бар. Стирол негізді ПС және АБС пластиктер. Полимерде самономер ретінде хлористирол пайдаланылады. Яғни фосфорилленген полиэфирлі және ПС, яғни тондылары қолданылады.
Жанбайдың термореактивті полимерлер алу үшін галогенирленген және фосфорленген сонымен қатар олигомерлер, сомономерлер немесе қатайтқыштарды пайдаланады. Толық отқа төзімділікті материалдарға карбонизация немесе графитация береді. Сыртқы екеуліш тыныштықта және сыртқы екеуліш қозғалыста болып бөлінеді. Тыныштықтағы сыртқы екеуліш қозғалыс басталмаған кездегі екеулісті айтамыз балалар. Қозғалыстағы сыртқы екеуліш қозғалыстың жүрген жолына тәуелсіз емес күшті айтамыз. Бұл барлық екі дененің, яғни қозғалысының деформациясын сыртқы екеуліш деп айтпаймыз балалар. Олар материалдардың, яғни тұтастығын бұзылмаған және деформация жіңішкеден тереңірек болған жағдайды айтамыз. Яғни осы анықтамаларды балалар да келіңізге жазып аламыз толықтай. Полимердің электрофизикалық қасиеттері, электр өткізгіштік, электр кернеуін бергендегі, электр тоғын өткізу қабілеті болып табылады. Көбінесе полимерлер диэлектриктер болып келеді. Потенциалдар айырымының тұрақтысын бұйымға бергеннен кейін ток қысымы уақыт бойынша диэлектрикалық поляризация әсерінен төмендейді. Кернеуді бергеннен кейін гамма өлшемін, яғни 10-ның 2 дәрежесі және 10-ның 3 дәрежесі секунд немесе 10 минуттан кейін анықтайды. Электрлік төзімділік диэлектрлік бұзылатын сыртқы электрлік өрістің минималды кернеуі болып табылады. Ол өз қасиеттерін жоғалтып, өткізгіштікке айналдырады. Диэлектрикті өткізгіштік, диэлектрикпен толтырған электр конденсаторының көлемінің, яғни C, қаптаулар арасы вакуум конденсатордың көлемінің C0 қатынасын айтамыз. Сыртқы электр өрісі жоғары жиілікті болғанда төмен өрісті полимерлердің, яғни E-штрих мәні азын қолданады. Оның ішінде PS, яғни PP, PTFE жатады. Яғни бұл полимерлердің түрлері, балалар, осы қысқаша жазылған полимердің түрлерін сендер қосымша әдебиеттерінен ашық түрлерін жазу арқылы өткен жол тапсырма берген болатын, сондықтан бұны білуге тиіссіздер. Конденсаторлар шығарғанда оларды тұрақты тоқта пайдаланғанда полярлығы жоғарғысын қолданады. Яғни оның ішінде PTFE, PF, PFMA, МА, ФА, ПК,
ПТФ және ПТП. Яғни бұлар бізде балалар полимерлердің түрлері қысқаша жазылған. Сондықтан сіздер білуге тиіссіздер толық атауларын. Келесі біздің тақырыпшамыз әртүрлі жылу физикалық қасиеттері бар полимерлі материалдар. Жылу өткізгіштік бұл полимердің қыздырылған элементтерден төмен қыздырылған элементтерге жылу беруін айтамыз. Оның ішінде кристалды полимерлер, яғни ПНП, ПЭВП, ППП және ПА. Сонымен қатар ПЭ. Балқу температурасы облысында секіріп жоғарылайды. Аморфты полимерлер, яғни поливинил хлорид, ПС және ПК шыныланды температурасы кезінде секіріс болады, бірақ төмен дәрежеде болады. Температура өткізгіштік жылулық ағын әсерінен температура өзгерісінің жылдамдығын сипаттайтын параметрді айтамыз балалар. Осы анықтаманы жазып алыңыз дәптерге. Каландр. Біз өткенде балалар каландрды қарастырған болатынбыз, соларға да жалғастырамыз. Каландр, каландрлы тізбегінің негізгі бөліп табылады. Тізбекке әртүрлі машиналар кіреді балалар. Біз өткенде балалар 8-де 1 суретте каландрдың, яғни тізбектің технологиялық сызбасын сызып алған болатынбыз. Сол суретке, яғни қазір толықтай тоқтап өтеміз. Яғни оның 1, 2, 3, 4, 5 деген композициялар бар, яғни олар нені білдіреді, қалай жұмыс істеу принципі қандай, соған толықтай біз мағлұмат беріп өтеміз. Композиция компоненттерді араластырғышқа үздіксіз, яғни бір немесе периодты ол екі болып табылады, келіп тұрады. Араластырғыштан алынған композиция қосымша біліктер үш, яғни гамма кеңдірілендіреді және осыдан үздіксіз лента түрінде транспортер, яғни төрт бойымен төрт білікті каландр саңылауларына беріледі балалар. Каландрлар біліктерінің беттігін зақымна сақтау үшін оларға металл детекторын, яғни 5 болады, орнатады. 8-ші бірде суретті балалар қарап отырыңдар. Массаның саңылауларынан 6 өткенде қабықша пайда болады. Алатын қабылдағыш балоққа келеді. Барабанды суытқышта, яғни 8 ол, қабықша температурасы төмендетіліп орамаға оралады. Суытқаннан кейін қабықша қалындығын автоматты қадағалау, яғни 9 болады ол балалар, қондырғысынан өтеді. Бір келкі емес бөліктері 10, яғни кесілген соң көп ілгекті компенсаторға келеді. Осылайша, яғни балалар, жұмысты жалғастырамыз. Көп ілгекті компенсатор каландрдың үздіксіз жұмыс істеуіне негізделген.
Сонымен қоса, ол орағыш агрегаттағы 14 бобиндарды ауыстыруға арналған. Орама ұзындығы метр санағышпен, яғни 12 болып табылады, анықталады. Одан кейін көлденең кесу, яғни 13 өтеді. Осылайша жұмыс істеу принципін біз қарастырып өттік, балалар. Бұл бізде 8-де 1 суретке қатысты болды. Келесі біздің тақырыпшамыз төсемеде қалыптау, қима сыңдыру және майлау. Бұйымдар қатарын алғанда полимермен комбинерленген материалдар қолданады. Оның ішінде, яғни мата, қағаз, жіптер, сонымен қатар киіз жатады. Осындай материалдарға жасанды тері, орамалы маталар, линолеум, гитинакс, алуға арналған дайындамалар, сонымен қатар қабатты қағазды пластиктер, текстолит, және шыны пластиктер, сонымен қатар дубльденген қабықшалар жатады. Оларды алу үшін полимерлі балқымаларды, қанықтырушыларды қолданады. Полимер негізді жаққыштарды, екі немесе одан да көп полимерлі қабықшаның дубльденуін, яғни подложкаға полимерлі қабықшаны құюға қолданады, балалар. Келесі біздің тақырыпшамыз төсемеде қабықшаны ерітіндіден майлау әдісі арқылы қалыптау. Ерітінділерден қабықша алу қазіргі кезде өзінің мағынасын сақтауда. Әсіресе полимерлер үшін, себебі олардың ағу температурасы ыдырау температурасынан жоғары. Осы әдісті қолдану молекулалық массаны жоғарылатқан кезде бұйымдардың беттік, сонымен қатар көлемдік қасиеттері жоғарылайды. Ол тұтқырлықтың және балқыманың ағыштық температурасының артуына әкеледі. Қабықшаларды қалыптау салыстырмалы төмен температураларда өтеді. Сондықтан балалар, олар термотұрақсыз, яғни модифицирлеуші қоспалар пайдалануға мүмкін болады. Қабықшаны қалыптау. Қабықшаны қалыптау қалыптау машиналарында жүргізіледі. Қабықша түзетін ерітіндіні жағатын жүйесі және құю бөлігі, яғни құю бөлігіне қозғалыс беретін бөліктерден тұрады. Ерітіндіні беретін жүйе қабаттың ұзындығы және жалпақтығы бір келкі болуын қамтамасыз
етуі қажет. Балалар, біз өткен сабақта 8-де 2-ші суретті қарастырған болатынбыз. Яғни сол суретте тоқтала өтейік. Көп жағдайда қабықшаны қалыптау, жағышу, фильтрдан өтеді. Ол терең өзгеретін тік төрт бұрыштан, яғни саңылауы бар ыдыстан тұрады балалар. Сындыру. Сындыру дегеніміз кеуектерді сұйық байланыстырғыштармен толтыру үрдісін айтамыз. Сындыру шыны пластикалық, қабатты пластиктер және пресс ынтақтар, сонымен қатар талшықтар, кортты жіптер және жасанды тері алудағы аралық кезеңі болып табылады. Байланыстырғыштарды пропиткада ерітінді түрінде қолданады. Олигомерлер дисперсиясы немесе полимерлер, төмен тұтқырлықты ерітінділер, сұйық мономерлер, яғни келесі кезеңдерде полимерленетін бұйымдар алу үшін қажет болады. Сіңірілетін ерітінділерге қатайтқыштарды қосады. Оның ішінде термореактивті олигомерлерді, қатыратын жылдамдықтатқыштар, ал сулануды жақсартатын, яғни ПАВ қосады. Пропиткалайтын толықтырушы үздіксіз және дисперсті болуы әптен мүмкін. Келесі біздің тақырыпшамыз сындыру технологиясы. Қағаз негізді сындыру байланыстырғыштардың ерітінділерінің қолдануымен өтеді. Қағазды қабатты пластиктерді пропиткалағанда байланыстырғыш ретінде органикалық еріткіштерде, мысалы спиртте, сонымен қатар ацетонда, толуолда еріген термореактивті олигомерлер алынады. Қағазды пропиткалау ерекшелігі оның жұқа кеуекті құрылымына байланысты. Кеуек өлшемдері қағаздың көлемдік тығыздығымен анықталады. Тығыздық өскен сайын ерітіндінің талшық аралық аймаққа өтуі нашарлайды балалар. Соңында барлық шайыр бетінде қалады балалар. Мұндай жағдайда төзімділік целлулозалық, яғни талшықтардың өзімен анықталады. Егер кеуектер тым үлкен өлшемді болатын болса, онда смола тегіс морт орта түседі. Ал ол армирленген смоланы, яғни целлулозалы
талшықтармен қатайту эффектісін нашарлатады балалар. Бұл бізде сіңдіру технологиясы болды. Толықтай балалар жазып аламыз. Төртінші дәрісімізді әрі қарай жалғастырамыз. Егер дымқылдық 30% артатын болса, онда целлулоза талшықтары ісінеді де, байланыстырушы целлулозалы талшықтардың ішкі каналдарын толтыра алады. Осы жағдай материалдағы армирлеуші әсерін азайтады. Қағаздың шеткі сулану бұрышы, мәні және оның азаю жылдамдығы, смоланың қағаз бетінде таралуы және оның ішіне енуі, сонымен қатар қағаз түріне және қолданатын байланыстырғыш түріне әсер етеді. Қағаз бетінің кедір бұдыр, яғни болуы, оның шеткі сулану бұрышының азаюына әкеліп, сыңыруды жылдамдатады. Шыны тәрізді заттарды сіңдіру заңдылығымен өтеді. Алайда микрокеуектердің болмауы қалыптаудың жаңа ережесін, сонымен қатар талшық байланыстыратын абгезиялық байланыстың пайда болуына әкеледі. Ауа қабаттары шекарасында пайда болу мүмкін емес болар. Шыны талшықтарының мұрттылығына байланысты сұғуға және толықтырып пропиткалау жоғарғы қысым қолдану, яғни мүмкін емес. Қажетті қысым өзгерісі байланыстырғышты, яғни жағу кезінде толтырғышты вакуумдеу үрдісінде жүруі әбден мүмкін. Сыңдырудың технологиялық сұлбасын, яғни біз балалар өткен дәрісте 8-3 суретте қарастырылған болатынбыз. Сол суретке нақтылай тарда толықтай тоқталып өтеміз. Толтырғышты және байланыстырғышты дайындау кезеңі, сондымен қатар сыңдыру кезеңі және кептіру кезеңдерінен тұрады. Аппаратуралық дайындау және технологиялық параметрлер нақты әр кезеңге анықталады. Нақты әр жұпқа толтырғыш, яғни байланыстырғыш болып табылады. Қағазды, шыны, талшықтарын амино смалалармен және фенола формальдегидті смалалармен сындыру кезінде, яғни 8-3 суретте көрсетілген сұқпаны пайдаланады. Қазір сол суретке толықтай мағлұмат береміз балалар. Сындыруші ерітіндіні қажетті смала және қоспалар концентрациясымен дайындайды. Толтырғышты кептіреді. Қажет болса, майлағышты шыны талшықтардан жедел түрде өткізіп жояды. Қағаз орамдардан, яғни бір, бағыттайтын біліктерден сіңілетін ыдысқа екі әкеледі. Содан байланыстырушының артықшылығын
сығушы қондырғыда, яғни үш сығады. Сонымен материал кептіруден өтеді. Келесі біздің тақырыпшамыз қабықшалы материалдарды майлау әдісімен алу. Майлау полимерді ерітінді түрінде, бетке қабат ретінде жағу сұйық дисперсиясы немесе паста үздіксіз майысқақ негізін айтаймыз. Дайын бұйымның конструкциясында қалатын негізді айыру қажет. Тура қалыптау кезінде подложканы қалып ретінде қолданып, одан кейін бөліп алады. Ал ауыстыру әдісінде негізге төсемені ауыстырады. Негіз және подложка ретінде әр түрлі маталар, қағаз түрлерін және тағы басқаларды қолданады. Көп жағдайда негіз болып полимерлі қабықша табылады. Мысалы, лакты, жиі қабықша түзгіш, полимер ретінде эмульсиялы, яғни поливинил хлоридті пайдаланады, және целлулоза эфирі, оның ішінде ПУ, поливинилді спирт, және оның туындылары, яғни резина қоспасы, ПВА, және латекстер. Үрдісті негізгі заңдылықтары. Жұмыс ерітінділермен суспензиялардың тұтқырлығы төмен болғандықтан үлкен беттікке жұқа қабат жағуға мүмкіндік бар. Минималды энергия шығынымен және жоғарғы өндіргіштігімен. Осымен бірге жартылай негіз пропиткасы жүреді. Нәтижесінде материалдың негізімен жақсы байланыс болады. Дәрежесі анықталған шектерде өлшенеді. Талшықтарды енгізу алдында жіпі аралық кеңістік толтырылуы болады. Пропитканың тереңдігін үлкейткеннен дайын бұйымның қаттылығы өседі. Себебі талшықтық құрылым қозғалғыштығы төмендейді балалар. Негізбен қабықшалы беттің байланыс төзімділігі артады. Престеу. Престеу полимерлі бұйымдарды дайындайтын технологиялық үрдіс болып табылады. Қысым әсерінен бұйым қалыбын алу деформациялануы. Егер қалыпталатын материал пластикалық деформацияға бейім болса, онда үрдіс суық түрде өтеді және суық престеу деп аталады. Егер полимерлі материалды қалыптау үшін оның тұтқырлығын қыздыру арқылы төмендету қажет болса, онда бұл үрдісті ыстық престеу деп атайды. Ыстық престеу аппараты түріне қарай компресті және құймалы престеу болып бөлінеді. Престеу реактопластарды, лерезиналар қоспаларды және термопластардың кейбір түрлерін қайта өңдегенде кеңінен қолданады. Реактопластарды құя престеу. Өте күрделі конструкциялы бұйымды құйған кезде және қалыпты жапқанда армирлейтін элементтер қайшылануы болады және ол жарамсыз бұйым алуға себеп болады. Бұл жағымсыз факторларды құю престеу әдісінен жоюға қолайлы. Компрессиостыдан айырмашылығы пресс қалып, құятын каналдары бар қалыптан тұрады. Яғни балалар біз өткен дәрісте 8-5 суретті келтірген болатымыз, сол суретті айтылған. Түйіршік немесе ұнтақ түріндегі материал алдын ала қыздырудан кейін қажетті температураға қыздырған бөлмешікке салынады. Одан материал құятын каналдар бойынша қалыпқа 80 және 120 мегапаскал қысыммен құйылды. Материалдың құятын каналдардан өту кезінде оның қосымша қыздырылуы және гамма генерілуі өтеді.
Төмен тұтқырлықты материал қалыптайтын қуысқа түседі. Ондағы қысым атмосфера қауыққа тең болады. Арнайы ауалық каналдар арқылы жиналған газдар шығарады. Қалыптайтын қуысты материал толтырғаннан кейін сол каналдарды бітейді де атмосферадан оқшаулайды. Содан кейін қуыстағы қысым 25-30 мегапаскалға көбейіп материал тығыздалады. Балалар сонымен қатар термопластарды пресстеу, яғни біздің дәрісімізде қарастырылған, қысқаша айтып өтесіздер, яғни сөж бақылау тапсырмаларында. Осымен біздің 4-ші дәрісіміз аяқталды балалар. Сөж бақылау тапсырмаларына дайындалып келесіздер. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар.